Сәлем, менің құрметті көрермендерім, YouTube каналыма қош келдіңіздер. Бүгін творогтан запеканка жасаймыз. Бұл тәттіге ешқандай творожный сыр, сливкидің қажеті жоқ. Қол жетімді заттардан жасалады, және дәмі де өте ерекше. Таңғы асқа ұсынсаңыздар, тіпті керемет болады. Біздің үйде творогтың өзін жегенді ұнатпайтын адамдар бар, бірақ мына тәтті олардың көңілдерінен шықты. 5%-тік творог. Осының үстіне жылток және бір шым тұз саламыз. Негізі творогтарыңыз үйдің майлы қолдың творогы болса, онда вообще керемет болатын сияқты дәмі. Негізі сметана қостым, енді осылардың бәрін блендермен жақсылап. Негізі творогтың крупинкасы кетсе, тіпті күшті болады, бірақ енді кетпесе амал жоқ, солай да жасай берсеңіздер болады. Менің блендерімнің күші аздау болды, сондықтан прям қатты тегіз масса болмады. Бастысы осылай біріктіріп алдым. Енді осының үстіне крахмалымызды салдым. Мен кукурузный крахмал қолдандым. Осы да араластырып бұғының бір шетке қоямыз да, енді меренгамызға кірісеміз. Жылтоптан айырып алған белоктарымыз. Осының үстіне мен өзім жейтін болғаннан кейін тростниковый нерафинированный қантты қолдандым. Сіздер кәдімгі ақ қантты қолдансаңыздар болады. Мына жерде ойлаған мен тростниковый сахармен дұрыс шықпайтын жер, меренгі көпірмейтін жер деп, бірақ жоқ, жақсы көпіріп формасын өте жақсы ұстады. Осылай массамыз ағарып прям төңкерген кезде меренгамыз ақпайтындай болғанша миксерлайсыздар. Содан кейін жаңағы творог массамызбен біріктіреміз. Осының үстіне кокосовый стружка салдым. Егер сіздерге дәмі ұнамаса, просто салмай ақ қойыңыздар. Мен өзім кокосовый стружканы жақсы көрем. И жегенде де дәмі шығып тұрды. И өзінің бір күшті изюминкасы болды. Енді осыны формамызға құямыз. Мына жерде менде кішкентай форма, только жүрек формасында ғана екен. Анау шеттеріне мен май жақтым да, содан кейін бар пергаментті жабыстырып едім, қойып едім, жабысып күшті тұрады екен, мешать етпей. Сіздерде солай істеңіздер. Диаметр 18 диаметр болсын, сонда биік болады. Енді болмаса, онда одан да үлкенге пісірсеңіздер болады, бірақ запеканкаларыңыздың биіктігі төмен болады. И онша әдемі көрінбейді да. Мына жерде бетіне миндальный слайс есептім. Содан кейін 160 градуста алдын ала қыздырылған пеште ровно 60 минутта пісіріп алдым. И формасынан суығаннан кейін бөлме температурасында тұрады, толық суыт, содан кейін барып шығарып пергаменттерін аласыздар. Чизкейк Сан Себастьян сияқты пісіп жатқан кезде қатты көтеріледі, кейін ортасы түседі, осылай әдемі көрінеді. Енді осыны өздеріңіз сахарный пудра сеуіп, ягоды қойып сәндеп аласыздар. Осы видео ұнаса, лайк басып, комментарий қалдырыңыздар, каналыма тіркеліп қойуды ұмытпаңыздар, және өздеріңіздің таныстарыңызбен бөлісіңіздер. Рахмет!